Әрдайым бір бірімізге сыйлы болып, елге сыйлы болып жүре берейік. Армандаған армандарымыз, тілеген тілектеріміздің барлығы періштелердің құлағына шалынып, барлығы орындала берсін. Біздің екеуміз біздің апа мен ата сияқты үлкен әулеттің басқаратын ата мен апаға айналуға бізге сол кісілердің жолын берсін, бізге сондай өмір жазсын. Бақытқа, қуанышқа толы болып, осындай достарымыздың, туған туысқандарымыздың, ең жақын адамдарыңыздың арасында күліп ойнап жүруді жазсын. Сол, мен сені жақсы көремін. А, кім айтты ғой? Жаным айтады, сен жаным деп вообще айтпайсың ғой. Е, біз ондай нежность көрмегенбіз. Е, мен сендер жақта айтамын деймін ғой, ешкім жақта айтамын мен деп па не ғой. Барлықтарыңызға рахмет, келіп, жұмыстан кейін көңіл бөліп, жаңағы шаршап отырса да, бәрі отырғандарына рахмет. Келесі жылы Ерсұлтанның туған күні Венгрияда болады, келіңіздер. Е, виза төлеп береміз. Нормально, тема болып кетсе, төлеп береміз. Е, Венгрияға төлеп беремін, нормально тема өтіп кетсе.